қысқарту жайында дедіңіз ғой да, қысқартып атқан оны NSS емес, бізге контрактын солай беріп отыр. Бұрын мысалы Космик компаниясында 335 адам болатын болса, бізге берілген контракт бойынша адамның саны 284 адам. Жалақыларын қысқаруы деген, ол жұмысшылар бізге келіп, әрқайсы жеке-жеке өзінің бұрын қаншалық жүргенін соның бәрін айту керек, оған олар жұмысшылар бізге келіп жатқан жоқ. Мына ИТР состав келіп жатыр, егер сенбесеңіз, маған қазір кіріп жатқан ИТР Космик компаниясының ИТР-лармен барып сөйлесуіңізге болады, бұрын алып жатқан жалақыларын алып жатыр.